Отбасы татулығы қоғам құндылығы. Орал қаласында өнегелі женге, өнерлі қыз атты дәстүрлі облыстық байқау ұйымдастырылды. Отбасылық игі дәстүрлерді қастерлеп, женге мен қайынсіңілер арасындағы сыйластықты дәріптеген бұл байқауда барлық аудан мен қаладан келген қатысушылар өз өнерлерін ортаға салды. Әсел Мұрзақұлова мен Құралай Сәрсенова жаңа қалауданның тумасы. Женгесі мектепте мұғалім болса, Құралай 9 сынып оқушысы. Арадағы бір-біріне деген сүйіспеншілік пен тәлімді тәрбиенің арқасында жаңа қалауданда өткізілген сайыста тұрғыластарын шаңғап тұрып, облыстық байқауға жолданыпты. Географиядан сабақ береді, тұла бойы тұмғанымен айта бергім келеді. Жанияның айтқысы, мінезі жаз ашынген, мен десінде өнегелі. Женгеге де қыз балаға берерім ол деп ойлаймын. Себебі қазір 21-ші ғасыр заман деп айтып отырмыз. Сондықтан да біз қандай жаңа заман болса да халқымыздың дәстүрін ұмытпауымыз керек. Халқымыз дәрежесімен емес, дәстүрімен мақтанған. Екеуміздің арамыздағы сыйластық, жаңағыдай екеуміздің арамыздағы әзіл қалжың жалғаса берсін деп. Ата көрген оқжонар, ана көрген томпішер деген халық даналығын жанияның басты ұстанымы еткен әрбір отбасы бұл күнгі сайыстың басты кейіпкерлері болғаны рас. Алты бөлімнен тұратын сында өз өнерлерімен көпшілікті тәнті еткен сайыскерлер түрлі аталымдар бойынша дарыны мен қарымын ортаға салды. Сайыстың негізгі нәтижесі әрбір отбасындағы жеңге менен жаңағы қайынсыны арасындағы татулықтың нағыз үлгісі болатын біздің жан отбасылары бар екендігін көрсету. Осы байқау аясында Ілмек атты қайырымдылық акциясы өткізіліп, бұл шараға да облыс аудандарына жас тоқымашы қыз балалар белсене атсалысты. Ондағы мақсат қыздар тоқыған бұйымдарын сәбилер үйіндегі нәрестелерге тегін сыйға тарту болатын. Бұл акцияның қазіргі рухани жаңғыру бағдарлама аясында отан және тәрбие бағытының еріктілер арнайы жобасы бар. Осы жоба аясында өткізіліп отыр. Бұл қайырымдылық жасай отырып, біздер жас қыздарымызды қол өнерге бейімдеуге үлкен мүмкіндік аламыз. Барлық акцияға біздің оқушыларымыз үлкен белсенділікпен қатысуда. Бұл жолғы бейне үзігіміздің басты кейіпкерлері жаңа қалалық Әсел мен Құралай байқау қорытындысы бойынша жүлделі екінші орынды иеленіп, үйлеріне қуанышты жағдайда кетті. Ал бірінші орын Ақжайықтық Зукура Құсайынова мен Айсұлу Қибашбаға бұйырса, үшінші орынды үш қатысушы қанағат тұтты. Жүлдегерлер арнайы диплом және естелік сыйлықтармен марапатталды. Бастысы бұл қатысушылар мен көрермендерге үлкен ой салып, ерекше әсерге бөледі. Ұлықпан Елеу, Нұрлан Едеріп, Елдар Аюпов, Ақжайық арнасы.